Алты бірдей алтын, екі күміс пен үш қола. Велоспорттан Азия чемпионатында Қазақстан Республикасының құрамасы осындай нәтиже көрсетіп, жалпы командалық есепте топ жарды. Халықаралық біріншілік сәуірдің 23 мен 28 аралығында Өзбекстанның астанасы Ташкентте өткен болатын. Ел намысын ұлттық құрама сапында 5 солтүстік қазақстандық спортшы қорғады. Олардың барлығы жүлделі оралды. Азия чемпионатының жүлдегерлерін жерлестері осылай тік тұрып дуол шапалақпен қарсы алды. Үстел басында Махаббат Үмітжанова, Наталья Сайфуддинова және Алина Саркулова отыр. Бұл жерлес велошабандоздар Ташкенттегі бәйгеден қанжығаларын майлап оралды. Наталья мен Махаббат командалық жарыста әйелдер құрамасының сапында өнер көрсетіп, күміс жеңіп алды. Алдымызды орап кеткен кореялық қыздар. Конкуренция 5 команд было. Трассаға 5 құрама шықты. Корея, Жапония, Өзбекстан мен Гонконг шабандоздарына қарсы өнер көрсеттік. Бәсекелестік жоғары, шыны керек чемпионатқа дайындығымыз шашыраңқы болды. Мен Таиландта, ал Махаббат Бельгияда әзірлендік. Өзге құрамалас қыздармен біріншілік алдында ғана кездестік. Бұған қарамастан жүлде еншілеп жақсы нәтиже көрсеттік. Өте қуаныштымын. Ал Алина Саркулова болса, бұл біріншіліктің дебютанты. 19 жастағы бой жеткен ел намысын 115 шақырымға созылған топтық жарыста қорғаған болатын. Трассаның қиындығына, тәжірибенің аздығына және бәсекелестіктің жоғарылығына қарамастан ол қола еншіледі. Алайда спортшы өз нәтижеме көңілім толыңқырамайды дейді. Хотелось, конечно, и выиграть эту. Әрине алтыннан үміттенген едім, алайда қытайлық және вьетнамдық қыздарды алдыма жіберіп алдым. Таулы жер болғандықтан жоғарға өрлеу қиынға соқты. Бірақ мен мұндай халықаралық додада бірінші рет өнер көрсетіп отырмын. Алдағы уақытта тәжірибе жинап, бұдан да жақсы нәтижелерге қол жеткіземін деп ойлаймын. Тағы екі солтүстік қазақстандық шабандоз Жандос Бижігітов пен Артем Захаров командалық сында трассаға шыққан болатын. Нәтижесінде Қазақстанның ерлер құрамасы бұл бәйгеде алтын еншілеп, Азия чемпионы атанды. Негізі Өзбекстан астанасы қабылдаған биылғы құрлық біріншілігі Қазақстан құрамасы үшін табысты болды. Спортшылар қоржынға 6 бірдей алтын, 2 күміс пен 3 қола салып, жалпы құрамалық есепте топ жарды. Айта кеткен жөн, Азия біріншілігі бұл келер жылы Токио қабылдайтын 4 құрлық додасына іріктеу. Әзірге олимпиадалық лицензияны бір ғана отандық велошабандоз жеңіп алды. Теріскейлік ұл қыздардың 4 жылдықтың басты бәйгесіне жолдама алу мүмкіндіктері жоқ емес, әлі де бар. Саят Ермек, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна.